Сәлем, достар! Бүгін біз көз, маңдай және мойын айналасындағы әжімдерді кетіретін маска жасаймыз. Масканы дайындау үшін бізге ақжелкеннен 1-2 шоғыры керек. Ақжелкенді ас содасымен жуыңыз. Содан кейін ағынды сумен мұқият жуыңыз. Ақжелкен терідегі коллаген өндірісін ынталандырады. Көз, маңдай және мойын айналасындағы әжімдерді кетіреді. Ақжелкенді сабақтармен бірге кесіңіз. Ақжелкен қарыдақтар мен секпілдерді сонымен қатар пигментацияны кетіреді. Ақжелкенді қайнату үшін ыдысқа салыңыз. Күріш көп деген жылдар бойы қартаюға қарсы әсерімен танымал. Үш ас қасық күріш қосамыз. 300 мг су құйып, баяу отта піскенше қайнатамыз. Ақжелкен әжімдерді кетіреді және теріні ылғалдандырады. Күріш майда сызықтармен әжімдерді азайтады және теріні қатайтып, жарқыратады. Қоспаны блендермен езіп, пюре жасаймыз. Достар, менің каналыма жазылыңыздар. Бұл жерде өзіңізге пайдалы рецептер табатыныңызға сенімдімін. Қоспаны дәке арқылы сүзіп аламыз. Қоспаны екі бөлікке бөлеміз. Құрғақ және майлы теріге маска дайындаймыз. Алдымен құрғақ және сезімтал теріге арналған маска жасаймыз. Бір шай қасық жүгері крахмалын қосып, араластырыңыз. Зығыр дәндері теріні ылғалдандырады және қартаю процесіне қарсы тұрады. Біз бір ас қасық зығыр тұқымын қолданамыз. 200 мг су құясыз, араластыра отырып баяу отта 5-6 минут қайнатасыз. Гель тәрізді сұйықтық жасау үшін суытамыз. Зығыр дәнінен гель алу үшін дәке арқылы сүзіңіз. Егер сіз зығыр гелін үнемі қолдансаңыз, бет контуры табиғи түрде көтеріледі. Шамамен 2 ас қасық зығыр гелін қосыңыз. Қалғанын шын ыдысқа салып, тоңазытқышта сақтаңыз. Теріге зығыр гелін жағуға болады. Қолдарыңыз бен тырнақтарыңыз құрғақ болса, зығыр гелімен уқалаңыз. Біздің маскадағы соңғы ингредиент жүзім тұқымы майы.
10 тамшы жүзім тұқымы майын қосыңыз. Барлық ингредиенттерді жақсылап араластырыңыз. Масканы бетке, мойынға, декольтеге жағыңыз. Оларды көз айналасындағы әжімдерге де жағуға болады. Масканы теріге сіңгенше ұқалаңыз. Бір сағатқа дейін қалдырыңыз. Содан кейін жылы сумен жуыңыз. Күнделікті қолдануға болады. Енді майлы және безеуге бейім теріге арналған маска жасаймыз. Қоспаға 1 шай қасық нан ашытқысын қосыңыз. 1 шай қасық жүгері қырықмалын қосыңыз. Араластырыңыз. Бұл масканы бір апта бойы тоңазытқышта сақтауға болады. Теріде 40 минутқа қалдырыңыз. Содан кейін жылы сумен жуыңыз. Әжімдерді кетіріп, теріні қатайтады. Аптасына 3 рет қайталаңыз. Маска теріңізді текстейді, және ағартады, артық майдан тазалайды. Егер видео ұнаса, достарыңызбен бөлісіңіз.